Армысыздар, дақты көрермен, бұл сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы, және оның жүргізушісімен Айман Болатқызы. Бүгін біздің студиямызға келіп отырған қонақпен таныстырайын, Қарғалы ауылдық округінің әкімі Әлімбаев Алмаз Аманбайұлы. Алмаз Аманбайұлы, біздің студиямызға қош келдіңіз. Бүгін бізге берілген шағын уақытта біз Қарғалы ауылдық округінде атқарылып жатырған жұмыстар, былтыр атқарылған жұмыстар қазір енді былтырғы жылды, былтырғы жылды қорытындылап жатырсыздар, халық алдында есептік жиындарыңызды өткізіп жатырсыздар. Өзіңіз екі ауылда бүгінге дейін есептік жиын өткізген екенсіз, бұл Ақжар ауылы және Мағаджан ауылы. Қарғалы ауылдық округі мынау қаланың іргесінде тиіп тұр, 7 шақырым қашықтықта ғана орналасқан екен. Қаламен байланыс өте дамыған ауыл. Осы ауылда атқарылып жатқан жұмыстар және мына есептік жиында халықтан түскен сауалдар қандай мәселелер шешілуі керек, шешіліп жатыр, сол жөнінде сөз кезегі өзіңізде. Өздеріңізге белгілі, елбасының жарлығымен дәстүрлі түрде жыл сайын халық алдында жергілікті түрлі деңгейдегі әкімдердің есеп беру кездесуі өтеді. Биылғы жылы менің есепті кездесулерім үш елді мекенде жоспарланған, яғни айтқанда Ақжар, Мағаджан және Қарғалы елді мекендерінде. Бүгінге дейін екі кездесуімді өткіздім, Ақжар 1 және Мағаджан елді мекенінде. Ол жерде көтерілген өзекті мәселелер бар, әлде жұмыс жүргізілу қажет. Ең бірінші басты көтерілген мәселелер ол жердің жол жағдайы. Мағаджан елді мекенінде екі жыл бұрын орталық күре жолды біз жөндеген болатынбыз, күрделі жөндеуден өткен болатын, бірақ соңғы кезде жаңағы ауа райының несіне байланысты жолдар қазір сапасы төмен төселгендіктен қазіргі таңда шұңқырлар пайда болған, сол жолдарды жөндеу қажет етіп тұр. Сонымен бірге Мағаджан елді мекенінде көтерілген проблеманың біреуі ол жарық мәселесі, ол барлық жерде де көтеріліп келе жатыр. Қалалық биліктің қазіргі күні жүргізіліп жатырған жұмыстарының арқасында осы жарық мәселесіне қаржы бөлу қарастырылып отыр. Яғни айтқанда облыс әкімінің ұстанымы ол ауылдық жерлерде жарықтандыру мәселесі. Соған байланысты қазіргі таңда қаладағы көшелердің барлығын жарқыратып қою міндет емес. Сағат 1-ден кейін, 2-ден кейін кейбір көшелерді сөндіріп, сол көшелерден үнемделген қаржыны ауылға қарай бөлу мәселесі көтеріліп жатыр. Орайы келсе, бұл мәселе оң шешімін табады деп ойлап отырмыз. Сонымен бірге Ақжар елді мекенінде де осындай мәселелер көтерілді. Яғни айтқанда жол мәселесі, Ақжар елді мекенінде орталық жолды жөндеу жөнінде жұмыстар әзірленген, жобалық сметалық құжаттамасы 45 миллион тұрады. Сонымен бірге жаңағыдай жарықтандыру мәселесі. Ол жерде де өткен жылы электр жарықтан жүргізіп, шамдары ілулі тұр. Тек мәселе қаржыға тіреліп тұрған болатын. Бұл екі мәселе де сол жерде қала әкімінің бірінші орынбасарының қатысуымен өтті кездесу, сол кезде көтерілген болатын. Бұл мәселелерде алдағы уақытта оң шешімін табады деп ойлап отырмыз. Жергілікті өзін өзі басқару заңымыз бар біздің. Тек қана ауылдың тағдырына, тек қана әкімдер, басшылар ғана жауапты болмау керек. Ол ауылдың тағдырына, сол ауылда өмір сүріп жатырған тұрғындары да жауапты бірдей. Бюджеттен бөлініп жатқан осы орайда қаражаттарды ауыл тұрғындарымен ақылдаса отырып бөлу деген осындай үкіметтен жалпы тапсырмалар түскен болатын. Осы тапсырмалар қазіргі уақытта қаншалықты деңгейде орындалып жатыр? Осы орайда өзіңіз айтып өттіңіз, былтырдан бастап бір жергілікті қауымдастық құрылды деп. Бұл жергілікті қауымдастықтардың міндеті қандай, қазір қандай жұмыстар атқарылды, сол жөнінде айтсаңыз. Мына жергілікті өзін өзі басқару заңын іске асыру мақсатында қазіргі таңда осындай тұжырымдама әзірленді. Тұжырымдаманың негізінде іс-шаралар жоспары әзірленіп, қазіргі таңда селолық округте қоғамдық кеңес құрылды тұрғындардың арасынан. Осы қоғамдастық бұл, яғни айтқанда, сол әр елді мекеннің өкілдерінен, көшелерден сайланатын белсенді азаматтардан сайланатын қоғамдастық. Осы қоғамдастықтың шешімімен қазіргі таңда селолық округтерге өз салықтарын өздеріне беріп жатыр бюджетін айтқанда. Яғни айтқанда 6 салық, сонымен қоса жаңағы жергілікті жерде орналастырылған жарнамалардан түсетін
салық бар. Сонымен бірге сел әкімдіктің жаңағы салатын айыппұлдары бар. Санитарлық оқыстаған, соған байланысы. Сондай қаржы көзінен құралған қаржыларды игеру бойынша қоғамдастықтың келісімімен жұмсау. Ашықтық бар бұл. Ашықтық бар, иә. Өткен жылы біздің экономика басқармасынан бөлінген 17 миллион теңге қаржыны біздер қоғамдастықпен келісе отырып, келесі жұмыстарға жұмсадық. Яғни айтқанда, Қарғалы елді мекеніндегі қураған ағаштарды кесу жұмыстарына, одан кейін елді мекеннің ортасында тұрған екі үлкен ашық жер болатын, сол жерлердің ағашын кесіп, қоршауын орнатып, соңғы кездегі заманауи үлгідегі балалар алаңын орналастырдық. Қазір тұрғындардан алғыстар түсіп жатыр. Осындай мақсаттарда өткен жылы жұмсаған болатынбыз. Биылғы жылғы осы кіріс көздерінің жоспарын бекіттік, сонымен бірге шығыс жоспарында қоғамдастықтың жиналысында қарап бекіттік. Қандай жұмыстарға жұмсау қажеттігін негізі қоғамдастықтың өкілдері анықтайды. Яғни айтқанда, бірінші кезекте қандай мәселелерге жұмсаймыз, яғни айтқанда тұрғындардан келген ұсыныстар болады, соларды қарай отырып. Биылғы жылы біз селолық округте орналасқан жалғыз саябағымыз бар. Сол саябақты селолық округтің меншігіне алдық. Биылғы бірінші кезекте сол жерді абаттандыруға жұмсаймыз ба деп отырық. Яғни айтқанда, оның ішінде жаңағы кішкентай балаларға 7 жасқа дейін балаларды ата-аналармен отыратын бір бөлігін сондай қылып жабдықтап, бір бөлігін үлкен ересектерге арналған, одан кейін ортасында сахнасы бар, сахнасы жан жағынан жел келмейтіндей қылып, жаңағыдай наурыз өткізген кезде 9 мамыр, 1 мамыр күндерін мерекелеу кезінде жаңағыдай жан жағынан жел соқпайтындай қылып қайта жарықтандыру жұмыстарын, сонымен бірге ішіне қыш тастар төсеп, сонымен бірге гүл егу, скважина қазып, жаңағы абаттандыру мәселелеріне бөлу қарастырылып отыр. Алмаз Аманбайұлы, сөзіңіз аузыңызда, осы орайда бір сұрақ айтып қойып кетейін сізге. Мынау қазір енді жан жақта жалпы әлемді дағдарыс жайлап деп жатырмыз. Біздің өзіміздің басшыларымыз да қазір көп ескертіп жатыр. Мына жұмыссыздық деңгейін азайтыңыздар, жұмыстан қысқарту болмасын. Қарғалы ауылында бұлай жағдай жақсы секілді өзіңіздің мына есептік жиындарыңызда да айтып өткендей, халықтың 0.1% ғана жұмыссыздар деңгейі 30% ғана құрайды деп. Жалпы қазір қаншалықты деңгейде осы мәселе? Жалпы енді қазіргі таңда жұмыссыздық деңгейі деп біз жұмыссыздыққа несіне барып тіркелген елдерге байланысты айтамыз. Соңғы кезде жаңа жұмыс орындары ашылып жатыр. Себебі өткен жылы Заречный 4 елді мекенінде Нұрай балабақшасы ашылған болатын. Сонымен бірге екі жеке балабақша ашылды. Және селолық округтің әкімдігінің жанында көптен бері жүрген жоба іске асып, балалар жасөспірімдер спорт мектебі ашылған болатын. Міне осылардың барлығы жаңа жұмыс орындарын қамтамасыз етті. Яғни айтқанда, 100-ден астам жұмыс орындары пайда болды. Осындай жұмыстар әрмен қарай жалғасын табады. Сонымен бірге жаңағы айтып отырған КСН-ді игеру кезінде қаржыларды қолма-қол бақылау есепшоты дейді, соған түскен қаржыны өзіміз жобаларымызға жұмсаймыз. Сол кезде негізінен осы жергілікті халықты жұмыспен қамту жағында баса назарда ұстайтын боламыз. Өзін-өзі жұмыспен қамтып отырған біздің кәсіпкерлеріміздің жағдайы. Сонымен бірге қазір үкіметтен осыларды қолдауға көптеген бағдарламалар бар. Қазір ауладағы фермерлік деген бағдарлама шықты. Ол бойынша қазір ұсыныс білдірген, талап білдірген адамдарды біздер тиісті органдарға жаңағыдай жолдап жатырмыз. Ол бойынша аулада мал бордақылау немесе жаңағы жылы жай салып, өз өнім жинауына мүмкіндік алатын. Осы орайда осы жақында ауыл шаруашылығы министрі келіп, өзі келіп айтып кеткен болатын, осы бағытта жұмыстар жүргізіп жатырмыз біздер.
Амазан Байлы, біздің эфиріміз өкінішке орай шектеулі. Қарғалы тұрғындарының көкейінде жүрген сұрақтарды қамту әрине бір бағдарламада мүмкін емес. Алда әлде талай сіздерді қонаққа шақырамыз, келіп тұрыңыздар, есігіміз әрдайым ашық. Енді бір ұмыт бара жатыр екенбіз, соңғы Қарғалы ауылында есептік жиыныңыз өтеді. Қай уақытта өтеді? Тұрғындарды ескертіп жіберейік және шақырам. Қарғалы ауылында 26-сы күні геолог мәдениет үйінде өтеді. Соған келдіңіз. Келіп, сауалдарын жәшіктерге жолдап, әрине. Құрметті көрермен, бүгін біздің бүгін эфирімізге берілген уақытымыз осымен тәмам. Студиямызға келіп, біздің сұрақтарымызға жауап берген Қарғалы ауылдық округінің әкімі Әлімбаев Алмаз Аманбайұлы. Бүгінге осы, амандықта жүздескенше.